Бразилияның Сан-Паулу қаласында Коринтианс футбол клубының штаб-пәтеріне қарулы шабуыл жасалып, салдарынан 8 жанкүйері қаза тапты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, ажал құшқандардың жетеуі басына оқ тиіп көз жұмған. Тағы біреуі оқиға орнынан қашып құтылмақ болған кезде оққа ұшқан. Алдын ала мәліметтерге қарағанда шабуылды 3 қаскүнем жасаған. Оқиға кезінде марқұмдар кезекті матчқа баннерлер дайындап жатқан екен. Полицейлер шабуылға есірткі тасымалы себеп болуы мүмкін деп отыр. Тергеу амалдары басталды.